Амал не, арман етіп серкелікті, аңқау кез мезгілінен ертелепті, өмірде мектеп дейді, өмір бірақ мектептей көтермейді еркелікті. Армысыздар қадірменді қауым, эфирде жаңалықтар қызметі, студияда Ботагөз Есенғали. Бүгінгі таңда қашықтықтан оқыту заман талабына айналып отыр. Бұл әсіресе ұстаздар қауымынан іскерлік пен шығармашылық ізденістерді талап ететіні анық. Көпшілік қашықтықтан оқыту процесі қалай жүргізілетініне алаңдаушылық білдіргенімен, Шамалған ауылындағы орта мектепте оқу процесі мемлекеттік білім беру стандарттарына, типтік оқу жоспарлары мен бағдарламаларына сәйкес сәтті жүргізілді. 2019-2020 оқу жылында мектепті 30 түлек бітіргелі отыр. Солардың бірі Кенжебаева Ботагөз Есенғалиқызы жетекшілік жасаған 11-ші Ә сыныбы. 11-ші Ә сыныбының ұстаздарға, мектебіне, туған ауылына деген ілтипаттары ерекше. Алталаштың басы қосылса, төрдегі орын ұстаздығы деп бекер айтылмаса керек. Енді олардың ұлағатты ұстаздарына деген жүрек жарды лебіздерін тыңдасақ. Апай жалын болып қанасыз, асарып сіз мәңгі жас болып қаласыз. Бас болса кабинетке кіргенде дауыл болып соғып аласыз. Бар өмірін өрнектеліп баламен білім беріп содан рахат аласыз. Әр сабаққа кіресіз сіз сыйынып, жыр оқисыз нөсер болып құйылып. Қас қабағын қалт жібермей шәкірттің, қарайсыз оны жүзіне сүйсініп. Құрметті сынып жетекшіміз Ботагөз Есенғалиқызы, сізге мың алғыс. Заводта болсаң, күнде-күн көрінер еді табысың, дәрігер болсаң, түрлі емі сырқауы жанның бақшың. Ал сенің еңбек жемісің өзінше тіпті басқада. Ол өзін арнап, ел үшін осынау жүрген жақсы адам. Жақсы адам елдің тірегі, байлығы туған халықтың, шапағын шашар үнемі көгінде тұрған жарықтың. Сан жастың қамын шертесің, тағдырын ойлап толғанып, әр үйдің бір-бір ертесің, еңбектің өзін қолғалып. Ұстазсыз жандай еңбектің, шәкіртсіз өмір сусыз жер, көрінбес ғажап еңбектің бейнетін кешіп жүргендер. Жүректе тұрар жалқының, жанымнан жалын күт. Ұстазым сенің әр күнің, әр сәтің тұрған бірі. Құрметті Жақпар ағай, Шалқар ағай, Бақыт ағай, Маргарита Павловна, сіздерге мың алғыс. Құрметті Шамалған ауылындағы орта мектептің барлық ұстаздары, сіздерге мың алғыс. Әр сабағын өтіп жатыр білінбей, періне басқан оркестрдің үніндей, әр баланың жүрегіне жол тауып, тұрасу сөздерді жоғып білінбей. Сәуле апай, Жанар апай, Сандуғаш апай, біз сіздерді санатын боламыз. Венера апай компьютерді меңгерткен, Элеонора ізгілікке үйреткен, жүрегінде білім нұрға билетіп, жүрінде шәкіртке сыр үйретіп. Венера апай, Элеонора апай, біз сіздерді сағынатын боламыз. Қосып алып бөліп тағы көбейткен, шаршы ауданын тауып санды кеңейткен. Алгебра мен физиканы ең маңызды пәндері бастауышта бізге әріп үйреткен. Күлжахан апай, Бақыт апай және бастауыш сынып мұғалімі Жалсын Төлеген қызы сізге көп алғыс. Жас ұрпаққа жалынды, сөз маржанды дарытқан, алдындағы баламен тіл арқылы табысқан, орыс тілін меңгерткен Салмаз Мамедовна. Ағылшынды үйрету зор талабы, әрқашанда ашық жаттың қабағы. Рай апайдың әрбір берген сабағы мәңгі есімізде қалады. Бар ғұмыры химияға арнаған, ол білмейтін ешбір элемент қалмаған. Нұргүл апай, өзіңізге мың алғыс, химияны ойға тоқып үйретуден талмаған. Мақсаты, тәрбиесі балалардың, болашақ ғалымдардың, даналардың, өмірде сенің алар орның бөлек, бәрі де жеткізе алмас бағалардың. Өткізіп көз алдыңнан талай бала, ойыңа құйдың ақыл, оймен сана. Сарт етіп сан жылдық еңбегіңді ақылшы, тәрбиеші болдың ана. Маржан Қоқысовна, Әсет Аманғазиевна, Айзат апай, сіздерге мың алғыс. Керек жарат мейлі жаратпа, неге қошы қатыспай жүр сабаққа, ата-анадан сұрадың ба сол жайлы, бүгін соны шеш ертеңге қаратпа. Сендіріп айт сөздеріңе сенбесе, көндіріп айт айтқаныңа көнбесе, болмаса егер шақырып кел өзіме, өздеріңнің әлің егер келмесе деп жүретін Саягүл Шыдагуловна, Ботагөз Тұрсынбаевна, Еркеніз апай, сіздерге мың алғыс.
Жиналып ұстаздары келсе уақыт ыңғайға, демейді рас, жапқыш қайда, күл қайда. Басталсын ба деп сұрайтын педсовет, басталмасын дейтін кім бар мұндайда. Ай сонан соң жайып алып қанатын, ұстаздарын қадап-қадап алатын. Кемшіліктер неге ілесіп жүр әлі, неге жұмыс болмай жатыр болатын. Өткен істе жетістіктер бар екен, үздік деген соған берген бақ екен. Ұшырып сапталай ұлмен қызыңды, бәрі бірде жақсы көрер ұжымды. Құрметті Маржанкүл Жұмабек қызы, Әсем Арғынқазы қызы, Жолпон Сахиевна, сіздерге мың алғыс. Мектепті балам бітірдің, санғатты қиял ғарышқа, қанаты арман құсыңның апарсын сені алысқа. Кешегі шәкірт бал едің, қарайсың бүгін жігіт бол, шарлаған арман әлемін шыңдарға шыңдан ниеттеп. Отаның сипап маңдайдан, аямас сенен жақсысын, ізде тап қиыр шалғайдан, еліңе қажет бақ құсын, асқарға қолың соз балам. Бәйгеге түсте бақсына, намысқа тиер озбаған, қол соғар жұртың жақсыға. Ғылым қол, елге етеңбек, маман бол қажет білікті, өресі биік екен деп мақтайды жампоз жігітті. Білімді басқа жастадың, ғылымды іздеп үңіліп, өмірге сапар бастадың, алдында күліп тұр үміт. Түсініп жөн мен жоланы, ер жеткен жансың жетелі, шыңдарда ғана болады қыранның салған мекені. Өмірден енді дәріс ал, білім мен ойды қосаштап, самғауға балам барың сал, қанатың болсын аттестат дей отырып, құрметті түлектерге сәт сапар тілейміз.